мына Куран китапты 28 сентябрь күнү, сентябрь күнү жолдасым жайгы жинап жүргөндөм. Жанында досу бар, экөө тауып алган. Жаңы өзүнчө жумушка кетип бара жаткан кезде токтобай, мына сенин китабыңды тауып алдым деп. Сонун кийин жумуштан кайтадан бурулуп бардым кой. Сөйтсем жаңы мына суук китаптар жаңы оны куру өзү гана көтөрүп чыккан го. Бунун сыртында дейди 5-6 жаңы сумкалап тастаган. Сумка болгон. Э, бунун жанында микрофон болгон, наушник болгон дейди. Ол эл батпак болуп кеткен эсеби тастап кетти. Сонун жаңы көрө салдым да биринчи китапты акыр бетип эдим. Алынды бул алынып содан жумушка асып барат не болсо да көрүп жол жөнөкөй көрөйүн бул китапты деп осу өсүп эдим баар канча бир эки бети кетти өнүк жумушта отуруп бир эки бет кетти сөнүгү өзүм ойлодум бул бекер адам биздин жерибизде өзүбүз жаңы мусулманда тыстамайды бул жаңагы көршүлес кытай калкынын биздин өзүбүздүн казагыбыздын бир кыйындык кыстау сондай дан кезден сондай таса жиберди ма обал болмасын әртүрлі осы жаққа алып келсе бір мұсылман ал тауып ала ма бұл кітапты енді қадір біле ма деген сияқты жіберген ой келді маған сол себептен әртүрлі мына иісі де нашар болды бұл кітаптың неше күн далада тұрмын әлі күнге шейін далада кептіріп қоямын тұздық суға шайқап шайқап қойып қойдым да жаңағы сырттан бірталай адам келіп көріп жатыр бірақ та өзім ойым неше түрлі адай пенделер айтып жатыр бізге берсе діни басқармасынан келіп келіп жатыр өзіміздің ауданнан да келіп жатыр астанадан да келіп жатыр сұрап бірақ та айтып жатыр мен де ортақтаспын ол ана өзіміздің қазағымызды қорғауға бірақ та сон дегенменен де бұл кітапты енді алла тағала шаңырағымызға келгеннен кейін бұның да алла тағаланың сұрауы бар өздеріңіз бізден де жақсы біліп отырсыздар бұл кітаптың өзі де өте аллаға деген адамның сұрауы болмаса да алланың сұрауы болғаннан кейін мен қадірлеп өз шаңырағымнан шығармай ал көмек болса ол апарып әкетіп жаңағыдай беретін шығармын деп тұрмын бірақ әркімнің қолына өзіміздің қолға түскеннен кейін мен бір адамға сеніп жаңа ұстатып жіберіп оны бере алмайды екенмін оны сол үшін мен енді қандай жер болса да осы ертеден тұрып қолым тигенде өстіп кептіріп бір парақтан жаңағы ұшып кете ма ұшып кетпей ма деген сияқты жүгіріп жүгіріп қарап қой көңілім осы кітапта менің осы күнге шейін осындай жағдай енді ол айтып отырғандарыңыз жарайды айтқандарыңыздың бәрі дұрыс мынау қытайдағы болып жатқан мұсылмандарға болып жатқан қысымды естіп те көріп те біліп жатқан шығарсыз мен 2018 сонда болған кезде 2018 семья сайын кіріп мына үйге кіріп осы құрандарды сосын жайнамаз тәжбие осы дінге қатысты кітаби қазақ біздің тіпті қазақи кітаптар ата бабамыздың тарихи кітаптарының бәрін өртетті соны көзімізбен көрдік енді бұл мына кітаптың иесі бір шаршадай жарату арқылы бұны олардың қолына түсірмей жаңағыдай өзіңіз айтып отырғандай шпорыстап әкеп іле өзеніне салған шындық айғақ болып тұр айғақ болып тұр не болса да бұны жаудың қолына түспей неге бір ағып кетсін деген мұсылман жолында да мына құран кітапты өртемейді екен көмбейді екен топыраққа көмбейді соны бар амал болса бұны жағдай болмаған кезде осындай су орап үлкен суға салып жібереді екен сөйтіп жіберген бір ол жақта бір мұсылман бауырымыз ендігі сізге айтарымыз сіз де дұрыс айтып отырсыз қолдаймыз сөзіңізді алла тағала бір сізге осыларды берген шығар бұдан кейін алдыдан алла тағала жарылқасын десе де қытайда жатқан 3 миллион қазағымыз бар мұсылманымыз бар солардың мынау қазіргі жағдайда тірі айғақ ретінде халықаралық ұйымдардың халықаралық неге тірі ақиқат ретінде куәгер ретінде біз сізді іздеп келіп отырмыз сіздің сөзіңізді түсіндік телефон нөміріңізді аты жөніңізді мына ауылдың атын адресін үйдің адресін бәрін жазып алып кетейік бұдан кейінгі жағдайлар болса және сізбен хабарласып тұрамыз сізден бізге де жақсырақ сәйкесулеріңізге біз де сізбен сәйкесуіңізге үміттенемін бәріміз мұсылман қазақтың баласымыз бір көмегіңіз тиеді деп ойлаймын